зікірдің несі, енді белгісін енді сендер өздерің аңғар оланың керек та. Әр күннің зікірдің өзінің бөлік ерекшелік үні де болады. Сосын белгілі бір адам көзі ішкі ағзаларына, мына жан жүйелеріне, біздің мына тәндеңізге демтісетін де онда ерекшелік болады. Енді бүгін білмеймін, бүгін маған бір басқаша болып сезілді, сіздерге қалай болған. Енді сөз жүзінде көрейік, ал Нәсіпгүл баста. Қаланы көрдім, қаланың ішінде Шырша тағылып, сонда жолда Айындыр Мәруа, Гүлмира үшеуі оң жаққа қарай кетті. Қолдарында кітап, сөмкелері бар. Раушанда де қасында кісілерін анық көре алмадым, ол кісі жоғары қарай кетті басқа жолмен. Ол кісінің өзінің бір жеке сөмкесі болды. Қала деген осы біздің ақпараттық жүйеміз ғой. Сонда алып тұрмыз, соның өзінде мына енді қазір Нәсіпгүл енді әлі ешқандай көп деңгейге жете алған жоқ, соның өзінде соны белгілі хабар беріп жатыр. Яғни ол қаланың ішіндегі сендер оңға қарай кеттіңдер, ол да өзі адамның өзі бір оң жаққа жағанасың, сосын сол жаққа қарайсың, сосын алға кетеді. Раушанға енді ол алға қарай кетті дейтін, яғни осы үш бағытқа оңға, солға, алға. Неге Ибліске кезінде осындай Құраннан аят түскен, Алла тағала Ибліске айтқан, сендер адамдардың оң жағынан кел, сол жағынан кел, артынан кел деп, алдынан кел деп айтпаған. Мына біздің ең алдымыз ең қасиетті, сонда біз оң жағымызды, сол жағымызды, артымызды меңгергеннен кейін барып, сонда ғана біз алдағы болашақтан хабар аламыз. Бұл жерде мынандай белгі болды міне. Сонда айтқан, сендер жаңа кіммен, Мәруанменен кімге? Айнұр, сендер оң жақтан мына деген хабар келтіресіңдер. Яғни айтқанда осы дүние істерімізбен байланысты, біздің істерімізбен. Ал енді бір ерекшелік кімге? Раушанға беріп отыр. Раушанға одан алдан хабар келді, алдағы болатын оқиғаларды. Сендер бүгінгі осы оң жақтан бүгінгі осы күндерге байланысты оқиғаларын хабар бересіңдер, Раушан алдағыдан хабар беретін күн осылай бір ерекшелікпін. Ал енді Баян сұлу, енді сен қандай? Ауа райын көрдім, ауа райын қолайсыз. Ауа райын, а? Сосын тау солдан, таудан бір жарық көрдім. Сосын енді Қожа Ахмет Ясауи белгісін берді, хикметтіге оқу, хикметті дарыту. Қоңыр әулие белгісін беріп суына шақырып жатыр. Түктібай ата емшипа даратты баршамызға. Қарашаны қолдап салып, бәріміз осы топтық қолдап жүр. Айши Биана сынақ салады аққоларға, сұңқар аққоларға керім тасып жүрген. Олардың алдында сынақ боп, сосын апарған пенділер өздеріне қарсы шығып, нұрын алып берілме, сол өкісілер қыны. Дұрыс, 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 дұрыс. Сол өкісілер енді аққо сұңқар, сол оларға ой салады. Керуен. Айши Биана осы топқа қолдау бұп, қанатын астын алып, баршамызды қолдап, туын астына алып, жақсылық апарады. Қайынзырата қайсарлық салып, шариғатты айтуға, жеткізуге, халыққа, жетелуге, ордаға болды. Бұрынғы енді сен әлі үнді келіп тұр мұна хабар. Бұлда бұрын мұна үн келген кезде мұна музыкан, композитор сияқты. Қазір осы үнді сәндерге көкейге салып меңгеріп жатсың. Ол мынау Құранға тұрудан бөлек үн екі түрлі жағдайда келеді. Қазір сендерге мына сөз келіп жатыр. Сөзімді мына көкейге салынып жатыр. Маңдай көзі арқылы сендер мынау есту қабілеттің, құлақтың тазалығы, мына бастың тазалығы осы арқылы, қазір мына қолдың тазалығы арқылы. Саған келіп отқан дұрыс, өйткені қазір біз топты осы құрған кезде, бұл топта қазіргі ең мына білімді осы ата жолын қазір жазбаларын уақытта зерттеп оқып жатқан, сол біздің айтқанымызбенен қазір осы ортақ осы Құдайдың келген хабарменен енді біз сол арамыздың үйретуімен жүріп келе жатырмыз ғой. Соған сендер жалғанып жатсыңдар. Осы жалғанып жатқаннан кейін бұның мақсаты не?
біз бәріңді бір жинап алып, жаңа мен сен пірге болам, сенің соң ол емес. Бұның мақсат қазір енді сонда біздер арқылы Аллаға қалып білген қабар арқылы нұр келеді, сол нұрды сендер таратушысыңдар, яғни енді сендер зират қалып баратын болсаңдар, сендерге апарған зираттың адамдарына тез нұрға жалғанады. Өйткені кілттір, бұрын Мұхаммед пайғамбарымызға бір адам ислам таратса, қазір ата жолында осы бір қазы ата жол жазбасы арқылы солай сендерге таратып адым. Ал енді қазір ата жолын жазбасын оқымаған, бірақ әйтеуір кезінде ауылдан ашылды, енді оларда бір жаманшысты деп атқан жоқ қой. Оларда әйтеуір, бірақ олар енді бірлікке көніп атқан жоқ. Біз өзімізше, біз керемет осындай ата жолын көтереміз, халық соң үлгісін көрсетеміз деп оларға сынақ түседі керуендеріне. Яғни нұр болмағаннан кейін адамдарда келеңсіз әрекет болады, дауда болмайды, өздері ұрыс болады деген сияқты. Мен неге келдім, неге келдім, жа ақшасын даулайды, құрбандығын даулайды, осындай жағдайға сынақтар көбейе береді. Ал енді Марвел, сен. Маған үшінші күн жаңағы қағбаны көрдім. Бүгін ерекше жасыл нұр шашырап тұрды да. Сосын тағы да кейін шәкәрім тағы көп келбет тұлғаларды көрдім, соның үшін Шәкәрім атаны байқап қалдым, Абылайхан атаны байқап қалдым. Сосын мынандай сөз келді, сапқа тұрып қызмет, жалғанып алған ақпарат, сауап жазылар, зеңбірекпен, зеңбіректеп сөзің атылып, халқың ерер артыңа жазылып, тағдыр жаңа парақ, алар ұрпақ сауапты түсті. Сосын жаңа көз мынау маңдайға жақындаған сияқты елестеттім. Енді сенің ерекшелігің сол мынау қағбаны көр, қағбадан дұрыс жасыл нұр шығады. Қағбадан күніне бес уақыт намаз оқыған кезде сол жан жаққа төрт бағытта жеті нұр. Жасыл мына жеті санмен байланысты. Мына мен жасыл шапан киіп жүргенім өзі осы жеті сан жеті үнмен байланысты. Мен саған сол жетінге сол қағба арқылы жалғануды маңдай көз. Жақындап келдің, саған көрсетті. Бұл Алланың хикметі. Осылардың бәрінде бір осы зікірдің өзінде де бір жаңағы жасандылықпенен туралықты осы аңғаруға болады да. Ол үшін енді бірақ ұзақ зерттеу керек, оқу керек. Ол бір жалған емес, дұрыс. Ал енді Раушан. Ақпарат ақиқат, жемісі келешекте. Алынған ақпарат бүгінгі күнінде қабыл алмаса халық жеткізілген ақпаратын, қабыл етпеген ақпаратын ертеңгі күнінде тереңге жайы тамырын. Қабыл еткен ақпараттар тереңге жайы тамырын. Тереңге жайы тамырын. Құдайдың құдіретімен. Бүгін қабыл етпесе де ертеңгі күнде ол ақпарат тереңге жайылып, әлде алдымыз алдына жемісі болып шығады. Жүздер, билік жүздерін жасырып, шындықты бетке алмай, бойларында тылып жатқан қаралық ертеңгі күнінде абыройсыздыққа апарады өздерін. Абылайхан ата қаһарланып тұр. Әруақ қаһарына ілінген биліктегілер талай кетеді бастары. Ескерту салаты әруақ. Қаралыққа тұмшаланған билік немқұрайлықпен танытып, көтерілген халық шоқпар болып тиеді ертеңгі күні биліктің өздеріне. Қазақ тағамдарының қадірі өсет, қазақ тағамының қадірі өсет, қол өнер қасиет ашылады, қазақ салт дәстүрінің ұсталған пендесінің шаңырағын астына береке келеді. Бұл міне біз қазір тұрватқан тағы да нықтап кетіп жатыр. Қазір біз осы уақытқа дейін қанша уақытта мына шындықтан хабар кетірдік, сосын кейбіреулер бар маған айтты, соның ешқайсысы орындалмады ғой дейді да. Бірақ ол түсті ма, Құдайдан хабар келді ма, ең сол тамырын жаяды деп отыр. Яғни ол міндетті түрде ол сөз үшін ол қуат, үн ғой келген. Үн келді, біз сөзбен билендік, бірақ ол басқаша болып кеттің сөз болып, бәрі халыққа сол әсерін бере тамырын жаяды деп отырған мінекей. Сосын мінекей, мен айтып жүргенім, сендердің киімдерің өзі қазір дұрыс, енді әйтеуір жабық киінесіңдер, бірақ ана жұмысқа қызметке лайық, жұрт не дейді екен, мынау бір қуып кетті ма деп айтады, мынау бір анау деп айтады дейді да, сендер тағы былай көпшілікке бейімделесің киімдеріңде. Көпшілікке бейімделу кәдімгі анау қарап отырсаң бастарында еуропалық жаңағы үлгілерменен
капрон сондай тартып алып. Бұл неден? Бұның бәрі айналып кеткен қазақтың осы ой өрнегіне сол ана сөздер, қуаттар соған байланып тұрады. Егер сендер үйлеріңде киіз пайдаланып, қазақтың бұрынғы салт-дәстүрін, тамақ істеу бәрі осы бұрынғы өзіміздің әдет-ғұрпымызға сәйкес болатын болса, сол жерде береке болады деп отыр. Енді кім қазір қараш, Марван қазір қамзол киіп лайф қойма, Марван алға баса бастады. Көрдің ба? Көшеде. Енді кім баянсыз әлі орамалын түзеген жоқ, әлі мына көрдің ба, қысқа мына болмайды. Жеңді мана шолақ, оны жаманырым. Абай атамызға атам бір кісі келіпті. Сөйтсе, қараса мына киген шапан киіп, сыртынан тон киіпті де. Сөйтсе, шапанның ішінен жа етегізінде тон қысқа екен. Сосын айтып, шеш деп тоныңды. Шапанды шеш деп. Шапан тон шешкен, енді тоныңды ки депті. Сол тоңның сыртынан енді шапанның сыртынан кейін сонда бәрі жабық тұр дейді да. Міне ең дұрыс болды дейді. Мен оны өзім осыны көгінен өткіземін. Сендер қазір мына шолақ жең киесіңдер. Киімді де бүйтіп бөлек киесіңдер. Мына жақ бөлек, жоғары жақ болды. Осының бәрі дұрыс емес. Ананың өзі сендер өрістік, мына сыртқы өрістерің әсер береді. Баян сұлудың киімі дұрыс әлі жетілмеген, сен әлі киін келе жатсың, көрдің бе? Осының өзі қуат. Киімнің өз арқылы біз қуатамыз. Мен неге түсін тек мынадан басқа көлік кимеймін? Өйткенім Алла Тағала маған осы түс арқылы қуат алуды берді. Мен енді бұдан да әдемі түстер бар ғой. Бұдан да деп мен оларды кимеймін. Ешқашан да қара шұлық мен ешқашан да кимеймін. Ол деген 3-4 шұлықтың ішінде тұр ғой. Бірақ соның өзінде де қара шұлық кимеймін мен. Осының өзі кезінде ескертті. Сосын ана киім кигенде қазір еуропалық қана түрісі қысқа сондай олдар киюге болмайды. Кезінде ол үкін дамбалы болу керек. Мына соның өзі әсер береді киімнің. Іш киімнің өзі ана шолақ болмасын, бөлек болмасын, бәрі өзінің қалпымен болсын. Міне осы мына жаңа салт-дәстүрді ұстансаңдар, үйге берекет келеді деген, әуелі берекет сондай өздеріңнен басталады. Ал енді жердің бетін жайлаған жеті үннің дыбысы, жер мен көктің арасын жалғап тұрар парасы. Құстың үні самғаған жерден сәлем апарған қанатымен қаққылап көкке хабар жолдаған, желбезегі балықтың судың үнін таратқан, жер астының мекенін сол үнменен оятқан, топырақты қопсытып жердің құрты қамданған, сыңғырлаған құмырадай топырақ үнін шығартқан, жаңбыр құйып аспаннан жердің бетін жаңғыртқан, жер мен көктің ағыны жаңбыр болып ән салған. Міне бұл? Бұл мына осы бүгінгі түскен зікірдің мынау коды өлеңмен бекітіп беріп отыр да ой. Енді оның ар жағында енді мынау қысқаны қыса ой келіп отыр ғой. Енді оны әрі қарай үлкен бір мынау өлең қылып жазуға болады. Бұның енді оның сандықта нөмірі бар менде. Күнделікті хижраның бүгінгі нешінші жыл? Бүгін 9-шы жұлдыз болса, бүгінгі күніміз жұма 4-ші күн, сосын және бүгінгі 10-шы. Осы үш саннан мына бүгінгі осы күннің коды шығады, я нөмірі. Сол нөмірге сай, бірақ мен оларды менде де жалқаулық бар, онша белгілеп жүрген жоқпын. Бірақ кейін біздің ұрпақтарымыз кейін осы санды мен соны зерттейтін дәрежеге жетеді ғой. Мына санды бекер білген Абай атамыздың әрбір сарында мән бар. Мен осы уақытқа дейін Яссауи бабамыздың әдеп кезде сол оқып жүрдім да, кейіннен мына санды Құранның үнінен санды бере бастағаннан кейін өзім ұялдым да, дереу мына Яссауи бабамыз хикметін оқуды қоя қойдым. Олған мысал да бермейтін, мен ған жазбаларым өте аз ғой. Себебі мен ол сандардың құпиясын шеше алмадым. 4231 деген не құпиядың? Әрбірімен сұрауға ыңғайсыз, өйткені біздің қазақ халқының әлі дәрежесі ешқандай оған жеткен жоқ. Енді ол енді ашылады. Сонда әрбір сан 4 рет өз үш кітап екен. Яссауи бабамыздың атам 4000, әрқайсында 4070-тен ба, сондай әрқайсында бөлек-бөлек сол санмен шығарған. Соны мен кезінде Алланың ісі Мұхаммед пайғамбарымызбен кездескен кезде осы сұрақты қойдым. Сіз маған жауап беріңіз, сәни дәптерде Түркиядан шыққан кезде пәлен сан, оның ұғымдары бөлек. Екеуінің, ал мына өзіміздің тағы бір сәни дәптер бар, екеуі неге екі түрлі деген кезде сол кезде ажыратып жіберді. Сонда ойладым мен, ал бұған әлі уақыт жеткен жоқ деп. Сөйтсем кейіннен хабар келді, үшінші кітап бар дейді. Үш кітап екен. Сонда Мәшһүр жасам соқыр жалаңаш, соқыр жалаңаш,
саңырау деген бар ғой, осындай біздің есту, көру, ойлау қабілетімізбен байланысты үш кітап. Ол үшінші кітап қайда деп, бір жерде бір моржаң ішінде тұр дейді. Ол қандай моржа, қай жерде моржа, ол сондай бір айт моржа тұр дейді. Ол әз сол құпия асылады. Сонда қазіргі мына зікір өлеңнің жазып отқан бірінші мынау өрлеу, екінші биікті бағындыру, үшінші бақыра деп үш кітапты шығарып отқан бәрі айналып кеткен, бірін-бірін қайталап тұр да. Абай атамызда да сондай үш кітаптың оны бөлім, Шәкәрім атамызда осындай үш кітаптың кейін оны ұрпақтарымыз бөліп санменен бе, а мынау мына кітапқа жатады, мына неге жатады деген. Мінекі осы нәрсеге біздің осының құпиясын енді қазір философтар, бүкіл әлемнің психологтары, әлемнің ең деген ғұламаларының өзі ертең мына зікірден сендердің қабырғандарыңа мұқтаж болады, сендерден ақыл сұрайтын болады. Мінекей осы қазақтың қарапайым түк оқымаған олардай осы сендерден осы тақуалықпенен осы өзіміздің қазақтың дәстүрін меңгерудің арқан сонда ғылым деген қайда тұр деген кезде, ғылым деген адамдықтың ішінде тұр. Сол адамдықты меңгерсең сен бүкіл әлемдегі білімдіге де бәріне де сен түсінікті ұғым таба аласың. Өзіңнің шамаңа қарай кез келген сол өнерді де білімді меңгере аласың. Мінекей біз балдарымызды соған тәрбиелеуіміз керек. Біздің балдарымыз өзінің сол ғана ғылымның Алла тағалам берген дәрежесіне қарай соны кәсібі болсын, басқасы болсын оп оңай меңгеретін халыққа айналамыз. Міне осы біздің бізден ал аман болайық.